Сот отырысына дайынсыз ба? Дайынсыз ба сот отырысына? Жартылай дайын. Қалай жартылай? Толық дайын емеспін. Неліктен? 10 сәуір күні бас алдын ала тыңдау өткізілген кезде 17 күні сәуірдің бас сот талқылау өткізілетіні туралы айтылды ғой. Қандай мағынада дайын емессіз? Қай жағынан? Әлде қорғаушылар сіздер айта аласыздар ма? Мен айта аламын, құрметті сот, қорғаушы Әбенов. Құрметті сот, мен бұл іске осы сот кезінде ғана араластым. Істің өте үлкен болуына байланысты материалдар өте көп. Толық біздер позициямызды бермей жатырмыз. Толық дайын емеспіз, сондықтан бір жағынан мойындамаймын деп отыр, сондықтан біз қазір жауап бере алмаймыз деп отыр. Жақсы, қазіргі уақытта жалғастыруға мүмкіншілік бар ма сот отырысын? Жоқ, бізде жоқ. Жалғастыруға мүмкіншілік бар ғой? Жоқ, жалғастыруға болады, бірақ... Жақсы, рахмет. Отыра беріңіз.